Түркістан облысында Индиго 24 Evolution Corporation қаржы пирамидасын ұйымдастырушыларға қатысты қылмыстық іс сотқа жолданды. 950 томнан тұратын істе пирамиданы құруға және оны басқаруға қатысы бар деген 26 адамға айып тағылған. Олар Алматы мен Нұр-Сұлтан, Шымкент қалалары мен Түркістан облысының тұрғындары. Қазіргі таңда күдіктілердің бірі әлі іздестіріліп жатыр. Тергеу шараларында 5 облыстың 30 тергеушісі мен 7 арнайы прокуроры қатысып, сарапшылар және аудармашылар тартылған болатын. Бір жылдан астам уақытқа созылған тергеу барысында айыпталушылардың 5 өңірде тұратын 2000-нан астам адамды алдап, миллиардтаған ақшаны алғаны толық дәлелденген. Көбінесе олар Түркістан облысы, Шымкент, Нұр-Сұлтан қаласының және Маңғыстау облысының тұрғындары жәбірленушілер ретінде танылған. Қылмыстық топпен жәбірленушілерге 3 миллиардтан астам залал келтірілген. Бас Қазақстанда да 400-ден астам адам лидер Алтын Тұмар, Великое Будущее қаржы пирамидаларына алданып қалды. Бұл ұйымдарды оралдық екі тұрғын құрып, жұрттан 63 миллион теңгені жинап алған. WhatsApp-та чат ашып, 7 күн ішінде 100%-дан асатын сыйақы аласыз деп ақша салуды ұсынған. Ақша қолма-қол әрі банк картасы арқылы қабылданған. Қолға түскендер жазаға тартылып, 5 жылға бас бостандығынан айырылды.